Баршаңызға саламатсыздар ма? Мен атым Жолдық Айдармен және қазір мен Қазақстан тарихы бойынша бірінші сырыз тапсырмасын тапсырғалы отырмын. Бізге берілген тапсырма 12 мемлекеттің 12 мемлекет туралы мәлімет жеткізу, және біріншісінен бастасақ ол түрік қағанаты болып келеді. Яғни түрік қағанаты 552-603 жылдар арасы өмір сүрген қағанат. Яғни оның тұратын жері, тарихи маңызы туралы айта кетсек, географиясына тоқталсақ, ол Орта Азияның үлкен аумағын алып отқан. Яғни Моңғолиядан, яғни сол шығыс Қазақстаннан Алтай тауларынан бастап Каспийге дейін аймақты алып отырған. Және шығу тарихына келетін болсақ, 552 жылы Бумын қағанның бастауымен жужандарды талқандап, Бумын қаған өз қағанатын құрған болатын. Сонымен қоса саяси әлеуметтік ерекшеліктеріне тоқталсақ, қағанат құрылымында тайпалық бірлік сақталды. Яғни тайпаның бүткіл түркі тілдес халықтарын біріктірген болатын, бірақ та қағанның ықпалы күшейген болатын. Содан кейін түркі жазбаларын айта кетсек, ол Орхон-Енисей жазбалары. Бұл жазбалар солтүстік Моңғолия мен шығыс Қазақстан арасында орналасқан Енисей өзенінің бойында табылған болатын. Сонымен қатар қағанаттың дамуының арқасында орталық Азияда мәдени және сауда байланыстары нығая түскен болатын. Және тарихи маңызын айтсақ, түркі қағанаты ұлы мемлекеттің қалыптастырған болатын. Яғни сол мемлекет қалыптасқанымен алдағы шығыс түрік басқа да қағанаттардың дамуына үлес қосқан. Яғни сол кездегі мәдени және кейінгі түрік мемлекеттерінің негізін қалаған болатын. Келесі мемлекеттерге тоқталсақ, олар шығыс және батыс түрік қағанаттары болатын. Яғни олардың шығуына тоқталсақ, 603 жылы түрік қағанаты іштегі тайпалардың бірліктігі жоғалғаннан кейін, іштей қақтығыстар басталғаннан кейін екіге бөлініп кетеді. Яғни географиясына тоқталсақ, шығыс түрік қағанаты қазіргі Моңғолия, Алтай, шығыс Түркістан аймақтарын алып атқан болатын. Ал батыс түрік қағанаты Қазақстан батыс жағын, яғни Қазақстан, Қырғызстан және Өзбекстан аумағын қамтыған болатын. Және де осы екі мемлекеттің әскери жорықтарына тоқтала кетсек, олар шығыс түрік қағанаты, яғни Қытай Таң империясына қарсы жорықтар жасап отыратын. Сонымен қоса қырғыздарға, тоғыз өз жорықтарын жасаған болатын. Ал батыс түрік қағанатына тоқталсақ, олар әскери жорықтарында сасанидтерге қарсы жорықтар жасаған, және 627 жылы тоң қаған Византиямен одақтасып, Иранға қарсы жорық жасаған. Және оның жорықтары да Кавказға дейін жеткен болатын. Тарихына тоқталсақ, бұл кезеңде екі қағанат өзара күрес жүргізді. Кейде Қытай, кейде сасанидтермен одақ құрып отырған болатын. Және саяси әлеуметтік маңыздарына тоқталып отырсақ, екі қағанаттың бөлінуі түркілердің саяси дамуындағы маңызды кезең. Бұл кезеңде түркілер мемлекеттік құрылымы күрделеніп, мемлекеттік орталықтарының бөлінуі күшейген болатын. Және шығыс түрік қағанаты Қытаймен тығыз байланыс орнатқан болатын, ал батыс түрік қағанаты парсы мемлекеттерімен саудасын дамытқан болатын. Осылайша осы екі мемлекет бөлініп, өз территориялық және сауда жақтарын дамытқан болатын. Келесі мемлекет ол бізде Түргеш қағанаты. 704 және 756 жылдары өмір сүрген қағанат. Шығу тарихына тоқталсақ, олар шығыс түрік қағанаты ыдырағаннан кейін қалыптасқан мемлекет. Яғни түргештер орталық Азияның батысында, қазір Қазақстанның оңтүстік шығысы мен шығыс Түркістан аумағында тұрған болатын. Тарихы, олар Қытаймен күресті және арадағы сауда жолдарын бақылаған болатын.
Яғни сол кез бұл бақылау бізге деген сол түргеш қағанатының ықпалы өте жоғары болғаны туралы баяндайды. Яғни сол түргеш қағанаты кезде үш ықпалы зор қаған болған. Олар үшлік қаған, сақал қаған және сұлық қаған. Үшлік қаған 699-706 жылдары қағанаттың негізін қалаушы. Ол Жетісудағы бүкіл тайпаларын біріктіріп, астанасы Суяб қаласында орналасқан. Келесі сақал қаған 706-711 жылдары билік еткен болатын. Ішкі қайшылықтар күшейген кезең десек те болады. Содан кейін сұлық қағанның келуімен 715-738 жылдары түргештердің ең әйгілі билеушісі болып келеді. Ол арабтарға қарсы күрес жүргізген және сол арабтарды сұлық қағанды сүзеген қаған деп атаған. Яғни сол кездегі әскери күші зор, қақтығыстарда өз күшін көрсете білген үшін сүзеген қаған деп атаған. Астаналарына тоқталсақ, бастапқы астанасы мана айтып кеткендей ол Суяб қаласы болатын. Содан кейін Іле бойындағы Тараз қаласына астанасы көшіріліп, сол Тараз қаласы орталық қызметін атқарған болатын. Және түргештер исламның таралуына дейінгі кезеңде маңызды тайпалардың бірі болып саналған. Саяси әлеуметтік маңызына келсек, түргештер орта ғасырлық Орта Азияның саяси құрылымында маңызды рөл атқарған. Яғни олар сауда және мәдени алмасу жолдарын бақылап, соларды қорғап отырған мемлекеттердің бірі болып саналады. Келесі мемлекет ол бізде Қарлұқ мемлекеті, яғни Қарлұқ қағанаты. Олар 756-940 жылдары арасында өмір сүрген мемлекет. Тарихи географиясына қарасақ, олар қазіргі Қазақстанның оңтүстігі мен қазіргі Қырғызстан аумағын алып жатқан болатын. Сонымен қоса тарихи пайда болғаны, олар түргеш қағанаты ыдырағаннан кейін пайда болған мемлекет. Алғашқы астанасы Суяб, содан кейінгі астанасы Баласағұн қаласы болған. Олар сонымен қоса 840 жылы жорықтар арқылы ұйғыр қағанатының құлауына әсер еткен болатын. Және Қарлұқ мемлекетінің діні ол ислам діні болып саналған, яғни мемлекеттік дін болып қабылдаған және оның таралуына өте үлкен үлесін қосқан екен. Мифтер мен аңыздарына тоқтала кетсек, Қарлұқтар түркілердің көк тәңір сенімін ұстанған болатын. Аңыздарда оларды ежелгі ұлы тоғыз оғыздан шыққан деген ұғым пайда болған. Сонымен қоса кейбір деректерде Қарлұқ хандары өзін көк бөріден тараған деп санаған. Яғни түрік қағанаты көк бөрі ашины дейтінен тараған соң өздерінде солай санаған болатын. Және саяси әлеуметтік маңызына тоқтала кетсек, Қарлұқтар Орта Азияның ірі сауда және мәдени орталықтары болған. Яғни сол кездегі сауда жолдары сол аумақтан өткен болғандықтан, олар сол жерге бақылап өз үстемдігін қойған болатын. Олардың билігі аясында сауда жолдары қауіпсіз болды. Сонымен қоса түркі халықтарының мәдениетін дамытқан болатын. Келесі тоқталатын мемлекетіміз ол Оғыз мемлекеті. Яғни олар 9 мен 13 ғасырлар арасы өмір сүрген мемлекет. Олардың қамтыған аумағы ол Каспий маңы, Қара теңіз және Жайық өзендерінің бойында орналасқан. Тарихы туралы айтсақ, Оғыздар 9 ғасырда ірі күшке айналған болатын. Сол ірі күшке айналғанның ықпалымен көптеген жорықтар жасаған болатын. Әскери жорықтарына тоқтала кетсек, олар 9 мен 10 ғасырларда қимақтармен, қыпшақтармен және хазарлармен жиі соғысқан болатын. Содан кейін 10 ғасырда, яғни 950 жылы олар Хазар қағанатына қарсы Русь князьдігімен одақ құрып бірқатар жорықтар жасаған болатын. Келесі 11 ғасырда басында Оғыздар Хорезмге жорық жасады, бірақ көп ұзамай жеңіліске ұшыраған болатын.
Олар сонымен қоса сол 11 ғасырда қыпшақтармен күресіп Қазақстанның батыс бөлігін бақылауға алған болатын. Және оғыздардың мәдениетіне тоқталсақ, олар түркі мәдениетін әлеміне үлкен ықпалын қосқан болатын. Яғни 4 ғасыр бойы өмір сүрген мемлекет көптеген мәдениеттерді қосып халықтарды біріктірген болатын. Сонымен қоса олар оғыздар түріктердің көшпенді мәдениетін және әскери өнерін дамытқан болатын. Сонымен қоса олар исламды қабылдаған түркі мемлекеттердің қатарына кіреді. Және де оғыздар кейінгі түркі мемлекеттерінің ықпалына бірқатарының дамуына үлкен үлес қосқан болатын. Келесі тоқталатын мемлекетіміз ол ұйғыр мемлекеті, яғни ұйғыр қағанаты. Олар 744-840 жылдары арасында өмір сүрген қағанат. Яғни олар Моңғолия, қазіргі Моңғолия және шығыс Түркістан аумағын алып жатқан болатын. Шығу тарихына келсек, олар түрік қағанатын ыдырағаннан кейінгі түрік мемлекетінің негізін қалаған болатын. Сол 744 жылы. Олар Қытаймен тығыз дипломатиялық және сауда байланыстарын орнатқан болатын. Және 840 жылы қырғыздардың шабуылы нәтижесінде құлаған мемлекет. Олардың бастапқы ордасы ол орда балық болған. Кейін Орхон бойындағы Қара Балғасын қаласына ауысқан болатын. Қытайша орду балық деп те аталады бірінші ордасы. Және бұл қала 8-9 ғасырлардың ең ірі мәдени орталықтардың бірі болып саналған. Сонымен қоса ұйғырлардың әскери жағы өте белсенді болған. Яғни әскери жорықтарына тоқталсақ, ұйғырлар Қытайдың тың әулетімен одақтасып, қидандар мен тибеттерге қарсы соғысқан болатын. Және 757 жылы таң әулетінің ішкі көтерілістерінен құтқарып, Қытаймен тығыз байланыс орнатты. Ұйғыр қағанаты шығыс Түркістанда жетісуге дейін ықпалын жүргізген болатын. Яғни соның саяси әлеуметтік маңызы болып келетін. Олар ұйғырлар көне түркі жазуын жетілдіріп, оның негізіне жазу жүйесін жасаған болатын. Яғни сол Орхон Енисей бойындағы жазбаларға да ықпал тигізген болатын. Олар буддизм мен манихейлік діндерін қабылдаған. Ұйғыр мемлекеті және кейінгі кезеңде түркі мәдениеті мен экономикасы дамыды десек те болады. Сол кездегі Ұлы Жібек жолының бойында, яғни Жетісуда өмір сүргендіктен оларда басқа мемлекеттер сияқты сол сауда жолдарына бақылаған және оларға деген ықпалын тигізген болатын. Келесі мемлекет ол бізде Қарахан мемлекеті. Олар 940 жылдан бастап 1212 жылға дейін өмір сүрген мемлекет. Яғни олар орталық Азияның үлкен бөлігінде орналасқан. Яғни қазіргі Өзбекстан, Қырғызстан, Түркменстан және Қазақстанның оңтүстік аумағын алып жатқан болатын. Және Қарахан мемлекеті, яғни қарахандықтар қарлұқтардан бөлініп шығып, өз мемлекетін құрған болатын. Және 10 ғасырда 960 жылы ислам дінін мемлекеттік дін деп қабылдап, исламды орталық Азияға кеңінен таратқан болатын. Және олардың әскери күші өте зор болғандықтан саманиттерді әлсіретіп, Мауреннахрды өзіне қаратқан болатын. Және 11 ғасырда Қарахан мемлекеті селжұқтармен қақтығысты және 11 ғасырдың соңына қаратай қара қытайлармен батысында хорезмшахтармен соғысқан болатын. Олар Самарқанд пен Бұхара сияқты мәдени экономикалық орталықтарды басқарды. Яғни сол кездегі гүлденіп жатқан, экономикасы дамып жатқан және де сауда жолдары өтетін қалаларды басқарған болатын. Және осы қалалардың басқаруымен саяси әлеуметтік маңызы шығады. Олар Қарахан мемлекеті исламды мана айтып кеткен ресми дін деп алғашқы енгізген алғашқы түркі мемлекеті болған. Және олар орта ғасырлық орталық Азияда мәдени өрлеуді бастады. Яғни сол мәдени экономикалық
гүлденіп жатқан қалаларды басқарған болатын. Және қарахандықтар сауда жолдарын бақылап, сол сауда жолдары арқылы өз бақылаған қалаларды гүлдендірген болатын. Келесі мемлекет ол бізде Қара Қытай мемлекеті. Олар 1124-1218 жылдары арасы өмір сүрген мемлекет. Географиясына тоқтала кетсек, Қара Қытайлар солтүстік Қытай мен Моңғолия жерінде орналасқан. Және де тарихына тоқталсақ, 11 ғасырдың соңында Қытайда Ляо мемлекеті жойылғаннан кейін қидандардың бір бөлігі батысқа қоныс аударып жетісуге шейін жеткен. Және 1128 жылы елудашы бастаған қидандар жетісуға жетіп, жетісуда Қара Қытай мемлекетін құрған болатын. Және де Қара Қытайларды басқаша қидандар деп те атаған. Маңызды билеушілер Елудаши кезінде Жетісу, Шығыс Түркістан, Сырдария бойы және Мауреннахр жерлері Қара Қытайларға қараған болатын. Сол маңызды билеушілерге келсек, Елудаши 1124-1143 жылдары мемлекеттің негізін қалаушы, Жетісуге билігін нығайтқан болатын. Келесі ол бізде Гурхан, яғни Гурхан дейтініміз Елудаши қайтыс болған соң билікті қолына алған және Гурхан титулы қолданылған. Және де Қара Қытай мемлекетінің бір ерекшелігі Гурхандыққа әйелдерде, ерлерде отыра алған. Яғни сол Қара Қытай мемлекетінің ерекшелігі болып саналатын Табуян есімді әйел Гурхан. Содан кейінгі билеушілер кезінде мемлекеттің қуаты әлсірей бастаған болатын. Қара Қытай мемлекеті Қара хандықтардан кейін пайда болғанын білеміз. Және олар Қытаймен және Қарахан мемлекетімен күрес жүргізген болатын. Және соңғы кезеңдері 1218 жылы моңғолдардың шапқыншылығы кесірінен Қара Қытай мемлекеті жойылған болатын. Саяси әлеуметтік маңызына тоқталсақ, Қара Қытайлар өздерінің әскери және билеу ерекшеліктерімен бөлінген болатын. Және олар орталық Азиядағы сауда және мәдени байланыстарға ықпал еткен болатын. Келесі мемлекеттердің бірі ол Қыпшақ Қимақ бірлестігі. Яғни олар 8 ғасырдан бастап 11 ғасырға шейін өмір сүрген бірлестік. Географиясына тоқтала кетсек, Қимақтар Қазақстанның солтүстігінде, ал Қыпшақтар Қазақстанның батысында өмір сүрген мемлекеттер болатын. Яғни содан кейін 8 ғасырда ортасында Қимақтар Алтай мен Ертіс өзендерінде алғаш мемлекеттік бірлестік құрған болатын. Және Қимақ бірлестігі түрік қағанатынан кейінгі ең үлкен бірлестіктердің бірі болып саналады. 9 ғасырда Қимақтарға 7 ірі тайпа қосылып, үлкен бірлестікке айналған болатын. Ал 10 ғасырда Қимақ мемлекетінің орнын Қыпшақтар басып, біртұтас Қимақ Қыпшақ бірлестігін құрған. Жері Қимақ Қыпшақ бірлестігінің жері ол Ертіс өзені бойы, солтүстік Қазақстан, батыс Сібір және Жайыққа дейінгі аумақ. Қимақтар түрік қағанатынан кейінгі көшпелі мемлекет болып саналады. Қыпшақтар кейінірек үстемдік етті және орталық Азияның ең ірі көшпелі халқы болды. Саяси әлеуметтік маңызына тоқталсақ, Қимақ Қыпшақ көшпенділер қоғамын дамуына үлкен әсер етті. Яғни үлкен аумақты алып жата отырып, сол аумақта көшпелі өмір салтын ұстанған. Олар сауда жолдарын бақылап, Орта Азияның экономикалық өміріне маңызды рөл атқарғанын білеміз. Яғни сол көшпелі өмір салты арқылы көптеген сауда жолдарын ашып, сауда орындарына бақылаған. Келесі тоқталатын мемлекет ол бізде Қыпшақ хандығы. Яғни олар 11-10 ғасырлар арасында өмір сүрген мемлекет. Географиясына тоқталсақ, Қазақстанның орталығы және орталық Азияның үлкен аумағын алып жатқан мемлекет десек те болады.
тарихына тоқталсақ, олар 10-11 ғасырлар арасы күрес жүргізіп, қимақтарға қарсы қимақ қыпшақ бірлестігінен бөлініп шығып, орталық Азияда өз мемлекетін құрған. Біз білетіндей, қыпшақтар көшпелі өмір салтын ұстанған және өз әскери ықпалын нығайтқан болатын орталық Азияда. Және саяси әлеуметтік маңызына келсек, олар қыпшақтар ұлы далада әскери экономикалық және саяси үстемдік құрған, қазақ халқының этногенезіне үлкен рөл атқарғанын білеміз. Яғни сол кезде Қазақстан аумағының үлкен бөлігін алып жатқан соң. Сонымен қоса олар деген оғыздардан және басқа мемлекеттермен қақтығыс жүргізіп, өз әскери күшін нығайтқан болатын. Келесі тоқталатын мемлекетіміз ол Хазар мемлекеті. Олар 7 мен 10 ғасырларының арасында өмір сүрген болатын және Каспий маңы мен солтүстік Кавказ аумағына өз билігін жүргізетін. Сол орналасқан аймағына байланысты Еуразиядағы сауда жолдарының ықпалына көп зор үлесін тигізген, яғни Еуразиядағы маңызды сауда мемлекет болған. Сонымен қоса олар иудей дінін қабылдаған алғашқы түрік мемлекеттерінің бірі болып саналады. Және оның құлауына келсек, 10 ғасырда, яғни 965 жылы оғыздар мен Киев Русінің одақтасу арқылы Киев Русі Хазар мемлекеттің басып алған болатын. Және саяси әлеуметтік маңызына тоқталсақ, хазарлар сауда мен мәдениеттердің тоғысуы болған орталық, яғни Европа мен Азияны қосқан мемлекет десек те болады. Соның арқасында көптеген халықтар бір-бірін танып, сауда жолдарында сол тоғысу болған орталық десек те болады. Олардың саясаты мен мәдениеті кейінгі түркі және славян халықтарына зор әсерін тигізген. Соның арқасында көптеген түркі мемлекеттері мен славян мемлекеттерінің одақтасуына алып келіп соққан. Соңғы біздің қарастыратын мемлекеттер олар наймандар, керейттер және меркіттер. Бұл мемлекеттер 11-13 ғасырлар арасы өмір сүрген және аумағына тоқтала кетсек, олар қазіргі Қазақстанның солтүстік шығысында және Моңғолия аумағын алып жатқан. Тарихына тоқталсақ, керейттер туралы ең алғаш рет Қытай жылнамаларында кездескен болатын. Олардың сол Қытай жылнамаларында олардың атақты хандары, яғни Маркус хан, Құршақұз хан, Торы хан туралы жазылған. Және біз білетіндей 11 ғасырдың басынан бастап керейттердің халқы несториондық христиан дінін қабылдаған болатын. Келесі бізде олар меркіттер. Меркіттер олар 9 ғасырда Селенгі өзенінің бойында өз тайпалық одағын құрып, көшілеріне белгілі болған. Сонымен қоса қазақ аңыздарында меркіттер қатал, жауынгер халық ретінде айтылады. Және меркіттер туралы бір сөз қалдырылып кеткен. Ол сөз меркіт батыр, бірақ баға қонбаған халық деген сөз. Келесі бізде наймандар. Наймандар Моңғолияның батысында орналасқан ірі тайпа. Және олардың астанасына тоқтала кетсек, наймандардың астанасы ол Балықты болған, ал керейттердікі Битөбе және меркіттердікі белгісіз. Яғни олар Селенгі өзенінің бойында өмір сүргендіктен олардың нақты астанасы белгіленбеген. Және наймандар туралы айта кетсек, соң 10 ғасырларда керейттер мен меркіттер қазақ хандығының құрамына еніп кетеді, жорықтардың кесірінен басқа мемлекеттердің. Ал наймандар сол жорықтардан қасып жетісуге өз мемлекетін ауыстырып жетісуде өз билігін құрған болатын. Және саяси әлеуметтік маңызына тоқталсақ, бұл тайпалар орта ғасырдағы саяси және әскери жағдайларға әсер еткен болатын. Олар көшпенділер мәдениетін, әдет ғұрпын сақтап қалды. Осылай бүгінгі сыресті қорытындылай келе, түрік мемлекеттер тері Орда Азия мен Шығыс Еуропаның тарихына өте үлкен зор ықпалын қосқан. Олар көшпенділердің саяси, мәдени және әлеуметтік құрылымына негізін қалаған және орталық Азияда ірі сауда жолдарын бақылап, ислам мәдениетінің таралуына ықпал еткен десек те болады.